Hayırlı gün, kurmetli hanımlar men mırzalar. Bugünkü ülken merekemiz Kazakstan Respublikası'nın tevelisizliğine arnalat. Elimiz, Kazakstandıklar alma gayıp ötpeli kezeğinin barlık kıyındıklarını jeğip, əlemdik sahnaga köterildi. Respublikamızın osunda biyiklerde bağındıruğuna halkımız sübeli ölüs kosup geled. Qasırlar boyu ata babamız ansap ketken, bizden kolumuz jetken, olu merekemiz Kazakstan Respublikası'nın tevelisizliği kutlu olsun. Добрый день, дамы и господа. Наше праздничное мероприятие посвящается Дню независимости Республики Казахстан. 16 декабря вся страна, весь народ Казахстана с гордостью отметит День независимости Республики Казахстан. Сегодня мы собрались в нашем здании, чтобы в песнях, танцах и стихах рассказать о нашей любви, о нашей родине, воспеть всю красоту родной земли и поздравить всех с большим праздником Днем независимости Республики Казахстан. Пусть наша великая страна с каждым годом становится все красивее, богаче и могущественнее. Туған жерім нұр шашып жарық берген, сарқылмайтын жаныма шабыт берген. 16-шы желтоқсан шуақ болып, тәуелсіздік еліме алып келген. Я люблю Казахстан за прекрасные степи, за высокие горы и шумные реки, за орла, что парит в высоте надо мной, и за солнце люблю, и за небо покой. Қадірлі ағайын, құрметті достар,
Bugün ulduğumuz için uluk gün, uluk mereke, tevessüzlük günü. Tevessüzlük merekesi barışalarınızı kuttu olsun. Osu tevessüzlükke kol jeti için atababalarımız kançama soğukbalı, soğukbaksız yollar men jürdü. Kançama tarihte basından ötkördü. Kançama kıyındıklardı geçti. Degenmen bizden halkın sabırının arkasında osu tevessüzlükke kol jetkizdi. Osunça tevessüzlükten osu yıllar aralığında kançama jetistiklerge kol jetti. Elimiz bugün de bükül alemge tanıldı. Şegerası şegendeldi. El tanbası mağdayında tuğu jelbireken, ән-ұраны шырқалған, өзге елдермен терезесі тең тұратын мемлекет, мемлекет болдық. Тәуелсіздік бізге еркіндік берді. Сол еркіндіктің арқасында біз тәуелсіздікке не бердік. Әрқайсымыз осы елдігіміз үшін, осы арғырай өсіп өркендеуіміз үшін, болашақ ұрпақтың келешек үшін қолдан келгенде жасауға әрқайсымыз міндетті сияқтымыз. Ендеше ынтымақ жүрген жерде ырыс бірге жүреді деген дана халқымыздың жақсы сөзі бар. Бірлігіміз жарасын, ынтымағымыз берік, бекем болсын. Тәуелсіздік мерекесі құтты болсын. Әр шаңырақта, әр отбасында, әр бір жанұя, әр бір жанда тек жақсылық қуаныштар болсын. Еліміздің іргесі бүтін, тәуелсіздігіміз тұғырлы, елдігіміз ғұмырлы болсын. Мәңгілік елдің ұлы даласында тек қана жақсы қуаныш, шат-шадыман күндер көп болсын. Arkadan soğukan samal gel uğay.
Ben neyi sengen talaydın gönlün bastı. Kasım ergen cegetke yol cazalı. Bürtün dövse kız kız bal alıp kastı. Amla yasma. Сүйендік жайнай дилім Қарақ мұжыл қоз ұшы ұлайланбас Нияздың айылы мен қарай көліне Mangemining janımdı armanım senin ağdamdı
Ardaqtı Qazaq eli. Mine tevelsizlik günü de jetti. Bul Qazaq halkının arsıdağı ata babalarımız ansağan ülken mereke. Tevelsizlik, eldin tevelsizliği. Mine bul jay gana kele salgan jok. Qanmen geldi, armanmen geldi. Onun bastavı jel 90 oqiqasında bastaldı. Qazır dünya üçün jaylagan barlıq memleketter siyaqtı biz de tevelsizligimizdin rahatın görüldüğümüz. Osu rahat mängilikke bolsın. Qazaq eli mängi jasasın. Tevelsizlik günü kutlu bolsın. Erkindigim, kasiyettim, kasterlim. Özün barda özegimde jok şermin. Keşe senin kelbetinde arman qıp bodanına buğalandık bas keldin. Babalardın basını tigip bäygege, analardın janarına jas berdin. Vay erkindik, koş keldin. Özegimde ört korağam koğamda, öz üyime özümögey bolam ba. Alşan basıp jüre almasa altalaş, azattığım kadırın de joğanda. Allah bergen azattıktın her sete, amanat koy, mağan sağan oğanda. Yengsen biyek, bilmeymin kurşasıldı. Sekin deya izdedim sırlasımdı. Men alaşpın, asqaqpın, Alihanmın. Halkım dep tasqa duram bul basımdı. Qıyğımda tursa da tuzum qayğım, beyne balmın, eş qaşan buzılmaymın. Men alaşpın, aybarlı Ahmetpin, mazasızpın, masa bop ızındaymın. Süyrükdey, sululandı sözüm jastan, özüm jıldız, özüm kün, özüm aspan. Men alaşpın, jalınmın, ot mağjanmın, ömürge kelmey jatıp, közümde asqan. Tağdırım, tarttırsan da talayındı, Kırau əli şalgan jok samayımdı. Men alaşpın, şakırtpın şakarımdey, Ağzımdan tastamaymın abayımdı. Mıhtekenim, belgülü, mertekenim, Demek kalay joğalam, jalt etemin. Men alaşpın, asıldın sınığımın, Tamıqqa tüssem dağı, jarq etemin. Biz özü, bir belespiz bala batır, Soqpağımız, jolımız dara jatır. Biz alaşpız, sönbeyimiz kün söngenşe, Biz de tipti jeng almaz, zaman ahır. Alaşını önü öşbeydi, karada tur. Karısı bop, jana bile esimine, 8-ci plenum şeşimine, Bas karar öz ultın kazak şok dep, Namızğa tide aytkan sözü, kesirlene. Dauldan tenis tolkıp jar soqqanda, Tenisşi suğa ketken jay tapkan ba, 1986 jıla, Jastarım, şıqtı alanğa, Желтоқсанда, олар да аямады, жазалады. Қып-қызыл қанға бояп қазағарды, байлап, мата көп мұзға жатқызыпса, тепкілеп таяқ бенен табалады. Толғанынша қамады абақтыға, жаламенен өтірік айғақтаба, жалған жасап құжатты үкіметті, нашақор деп соттады, айыптаға. Белгісіз қалай боздақ келіп жақты, тересін көпке дейін құдалақты. Семейдің түрмесінде жанын қинап, өлтірді, қайдақ бене жәді. Қондырсан аязды жел тоқсанның, жігерін жен алмады боздақтардың, тәуетсіздік талабын жәрей етті, бетін ашты көрінбес айғақтардың. Ешкімге тәуетсіз біз, егемен біз, Қазақстан Республикасы деген елміз, дамыған даңқасқан көп елдердің, Қатарына әлек жетіп тенелеріміз. Құрсауы тарс үзілді 91-де, Еркіндік келді жұртқа бірақ күнде. Армансызбын, ажалсызбын, азаппын. Мендегі мұң ғажап, әрі азап мұң. Ұлтым үшін ұлтарақпын, аз десең сүйегіммен, сүтіммен де қазақпын. Көкбөрінің сіңіріндей сірімін, сол үшінде ажалсызбын тірімін, шындық үшін құрбандыққа шалынып шырылдаған құлындардың бірімін. Талай-талай тоналдым да тапталдым, өзімді өзім жоғалтуға шақ қалдым. Көк көлекті көктемеде туылып жел тоқсанда еріп кеткен аққарымын. Күңірінсе үн шығады көрденде, Шертілмеген шерім қанша шерменде, өз тіліңде өмір сүріп содан соң, не жетеді өз тіліңде өлгенге. Тәуелсіздік, қазақ үшін ғажап құт, ғажап құтқа жүрмейденді мазақ түк, бір мінез бабалардың арманы, айналайын алтын ғана азаттық. Саған құрбан,
жастығымда жанымда. Саған құрбан атпай қалған таңымда. Тереңдегі қабірден де тереңдеу. Менің қайғым, қазағым. Тумағанда нетерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желдей жүрік жылқымын бей жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып тумағанда нетерем, өкініштен өртенерем өтемен. Қасиетті домбырамды қолға алмай, қоңырымды әуелетпей кетерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Қазақ болып тумағанда нетерім, қалай басқа байрақтарды көтерім. Жеті бірдей қазынамнан айрылып, жет атамды жаттай алмай кетерім. Қазақ болып тумағанда нетерім, қонақ жайлық жайын білмей өтерім. Тымыс шұбат қазы қарта құртмайсыз, қадір қашып қарным ашып өтерім. Қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ. Сүйеу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір ұрпақтан ұрпақ ошағым сөнбесін, қасірет төнбесін, мәртебең өрлесін, жаттан шырқап, әніңді шырқап. Hey, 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 байдала жайнаған, базары қайнаған. Көккірле тек көккірле, көккірле өрле өрле, көк туың шоқтың тасын маржадан. Көк
Өмірге ғашықпын, сені сүйем. Басым дейем, саған ием. Туған ел өскен елім. Туған жер туған ұлы кием. Ұлы кием даламда тауымда. Әуінімен бекен қымбатым бар мекен. Туған жер сенен артық, туған елім, туған жерім. Аяулым бар мекен, туған жер сенен артық, туған елім, туған жерім.
абыздалама. Пай пай, қандай ғажап тамаша. Мұнша жүреншіміз болып бізге ғалама. Ат үстінен түспеген бабаларым болмаса. Дорогие казахстанцы, от всей души хочу поздравить вас с Днем Независимости, пожелать вам всего самого хорошего и самое главное – здоровья. Елімізде, жерімізде тыныштық болсын, аманшылық болсын, қазақтың туымыз өрле берсін. Қайрат екеулеп, шымырлатқаны денені. Көк тудың желбірегені, жаныма қуат береді. Таласқа түссе жан мен ту, жан емес маған керегі. Көк тудың желбірегені. Асқақ өлеңі жан жаққа тартпай қазағым бір сөзге жинал дегені көк тудың желбірегені жаныма қуат береді таласқа түссе жан мен ту жан емес маған керегі көк тудың желбірегені Қазақтың көзінің мөлдірегені көк тудың желбірегені жаныма қуат береді
қазақ мен ту жан емес маған керегі көк тудың желбірегені таласқа түссе жан мен ту жан емес маған керегі көк тудың желбірегені Пользуясь такой возможностью, я хочу поздравить коллектив, наш коллектив, родной коллектив Академии имени Жургенова с таким значимым праздником, как Днем Независимости. Я всех поздравляю и хочу пожелать вам здоровья, благополучия. Дай Бог, чтобы мы пережили это непростое время, и мы встретились и могли друг друга обнять и пожелать вам нам всем здоровья и благополучия. Азат элинен карландырын ризамын мен. Дархан далынын арландырын ризамын мен. Ризамын, ризамын, ризамын мен. Ризамын, ризамын, ризамын мен. Ризамын, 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 ризамын. Ризамын, ризамын мен. Бар жанда санырман рухы биік қандай ер бағына жарылған жігіттер нардай әр парызы өтілген көк байрағын көтерген серттерін таймай сынақтан не шезгенбеген ұран еткен батыр бабасын дұшпанға да біз бермеген жан аямай қорған даласын тұлғалары биік таудан ата жолын ұстап қалған жұлдыз болып көкте жанға Бағылышқан алға келген сан жарыстан әрқайсы сібір арыстан Азат елімнің қарландарына ризамын мен Дархан далымның қарландарына ризамын мен Айбарларын көргенде сенің ұрты сөнбес Ризамын мен ерлерге намыстарын берме Азат елімнің қарландарына ризамын Кешегі қасиетті бабаларымыз ат тұяғымен дүбірлетіп, аманатқа қалдырған осынау ұлы даланың төсінде талай сыннан өтіп, бүгінде төрткүл дүниеге бейбітшілік берекесімен әйгілене түскен қазақ елінің тәуелсіздігіне биыл 29 жыл толып отыр. Мы еще раз поздравляем всех с этим праздником.
Днем независимости нашего родного Казахстана. Желаем всем мирного неба над головой. Пусть жизнь в Казахстане всегда будет мирной и солнечной, радостной, как в сказке. Чтобы дети росли сильными, радостными и дружными. Чтобы слушали старших и берегли родную землю. Счастья вам, процветания нашей стране. Всем до скорой встречи. Осымен концерттік бағдарламамыз аяқталды. Баршаңызға денсаулық, ашық аспан, бейбітшіл өмір тілейміз. Мерекеміз құтты болсын. Сау сәлеметте болыңыздар.